Математикаға ғылымдар патшасы деп ат қойып, құрмет көрсететімізді бәріміз білеміз. Адамзат тарихына үңілсек, ежелгі Египетте, Қытай мен Үндістанда, Вавилонда алғашқы математикалық тұжырымдар пайда болып, тасқа қашалып жазылыпты. Ал қазір технологияның арқасында математиканы үйретудің әдістемелері өте көп. Соның ішінде онлайн оқу туралы біз бүгін айтамыз. Армысыздар, эфирде Замандас Лайф, біз байланысқа үйден шығып отырмыз. Ал хабарымыздың кейіпкері математика пәнінің оқытушысы Нұрғазы Оразгелдиев. Нұрғазы Оразгелдиев, 23 жаста, математик, Тараз мемлекеттік педагогикалық университетінің түлегі. Математика пәні бойынша республикалық олимпиадалардың жеңімпазы, үш оқулықтың авторы. Нұрғазы, математикадан білім беру саласында қанша жылдық тәжірибеңіз бар? Математикада білім беру саласында 6 жылға жуықтай тәжірибем бар. Математиканы ұнатпайтын балаларды қалай оқуға жігерлендіруге, мотивация беруге болады? Біріншіден математиканы ұнатпайтын балаларға ең бірінші бала кезінен баланы математикаға ынталандыру керек. Әрине, егер ол болмай қалса, онда математиканың өмірімен байланысын сындырып беру керек. Шын мәнісінде ең оңай жол сол болады. Және онымен қоса жаңағы мотивация деп жатамыз ғой балаларға беру. Мотивация берудің екі түрлі жолы бар өзім білуімше. Ол сыртқы мотивация және ішкі мотивация. Сыртқы мотивация ол жаңағы баланың көбінесе ата-аналары жасайды балаға, яғни сен математикадан осындай-осындай жетістікке жетсең, саған мынандай сыйлығым бар деп беріп жатады. Немесе ішкі мотивация деген, яғни баланың өзінің бір қалауы да, мысалы жоғары оқуына түсу керек, математиканы оқып үйренеді, болмаса жаңағы IT маман болғысы келеді, или болмаса инженер болғысы келеді. Сол бағытта, яғни техникалық бағытта, жаңағыдай математикалық бағытта кететін болса, ол ішкі мотивация бала өзінен оқиды. Яғни балаға, яғни математиканың өмірдегі пайдасын және байланысын үйрету керек деп ойлаймын. Карантин жағдайында математиканы онлайн оқытудың жолдары туралы айтып беріңізші. Карантин жолында еліміздің жасап жатқан, елбасымыздың жаңағы министерство жасап жатқан ең бірінші нәрсені айтайын, ол ең бірінші ел арна, сонымен қатар балапан каналдарында өтіп жатқан сабақтар, иә, бірақ одан бөлек және де өзіміздің білім саласына жүрген азаматтарымызда жасап жатқан еңбектерін айта кеткен жөн. Оның бірі ол Есенов онлайн платформасы, және осы платформада жасап жатқан көптеген сабақтар оңай, қолжетімді, түсінікті етіп түсірілген. Мен соларды ұсынар едім. Яғни баланың білім алуына өте қолайлы және ыңғайлы платформалар бар жеткілікті. Ата-аналарға балаланы математикаға баулудың жолдары туралы кеңестеріңізді бере кетсеңіз. Ата-аналарға баланы математикаға баулуға кеңес, ол ең бірінші бағана айтып өткендегідей, балаға бала кезінен бастап, яғни жаңадан бала тілі шығып, садикке барып, үйреніп жүрген кезде сөйлеуді от сол кезден бастап, әртүрлі лего секілді ойыншықтар ойнатып, сонымен қоса қызықты оқулықтар алып беріп, балаға пайдасы бар, логикалық сұрақтар бар, мультфильмдер бар, неше түрлі ойындар бар. Қазіргі таңда сотка жақсы дамыған, ұялы телефонмен көп балалар ұялы телефонмен ауырады ғой, яғни ол ұялы телефонға байланып қалған көп балалар. Байқасаң, қазір кішкентай балалардың көбісі жаңағы ұялы телефон сол тұра алмайды. Сол телефонда қызықты ойындар бар, соларды ұсынар едім. Сонымен қатар математиканы балаға қызықты етіп үйретудің өте жолдары көп. Оқулықтар бар, мультфильмдер бар, ойындарды ойнатуға кеңес беремін. Математика ғылымының баланың дамуына, тұлға ретінде қалыптасуына қандай ықпал етуі мүмкін? Баланың тұлға болып қалыптасуына математика, мысалы математика барлық адамға бірдей қажет деп ойламаймын, иә? Математиканың основасы, яғни білу керек пайыздар, сандармен жұмыс қосу, азайту барша адамзатқа керек бұл әлемде өмір сүріп жатқан. Математиканы білген адам өмірде бір өзінің бір көзқарасы болады. Өмірде логикасы болған адам көптеген мәселелер шешудің оңай жолдарын қарастыра бастайды. Дәл сол секілді егер математика бағытында кеткен тұлға, жаңағы бала тұлға болып қалыптасуына үлкен рөл атқарады. Егер бала жаңағы математика бағытында жаңағы IT маманы, инженеринг, или болмаса
жаңағы информационная система деген секілді мамандықтармен кететін болса, онда сол балаға жаңағы математика өте қажет. Әйгілі математик ағамыз Асқар Жұмаділдаев қазақты технократты ұлтқа айналдыру керегін жиі айтып жүреді. Бұл идеяға қатысты өзіңіздің алып қосарыңыз бар ма? Асқар Жұмаділдаев ол қазақ елінде өте білікті, білімді біздің әйгілі математиктеріміздің бірі болып табылады. Ол кісі бұл нәрсемен айтқысы келген мынау деп ойлаймын. Мысалы, Америка Құрама Штаттарын болмаса, Жапония, Кореяны алып қарайтын болсақ, ол жақта өздері ойлап табады жаңадан. Солай ғой. Мысалы, Стив Джобсты айтасың, ел болмаса, жаңағы Билл Гейтсті айтасың, бәрі де компьютерлік жаңағы жолда, сол информационная система жолында өте өздерінің көп үлестерін салды. Сонымен қатар олар тура сонда бренд қалыптасып кеткен де оларда. Ал қазақ елінде де дәл сондай бренд қалыптасса екен деген ниет деп ойлаймын мұнда Асқар Жұмаділдаев ағамыздың. Және де ол нәрсемен мен өте 100% қолдаймын. Неге десеңіздер, өйткені қазақ елінде сондай бір өздері ауадан бір нәрсе ойлап тапқан бір қазақ азаматтары аз деп ойлаймын өзім. Сол себепті Асқар Жұмаділдаев ағамыз осы нәрсені айтқысы келді деп ойлаймын. Жалпы балаларды логикалық ойлау жүйесін дамыту оларға не береді? Логикалық ойлау жүйесі не береді? Ол барға өте үлкен үлес береді. Қандай үлес? Басқа балалардан, мысалы, логикалық жүйесі қалыптаспаған баламен қалыптасқан адамның екеуінің разницасы өте үлкен болады. Көптеген мәселелерді шешуге, көптеген сұрақтардың жауабын табуда. Мысалы, тіл үйренуде де логикасы бар бала адам мен логикасы жоқ адамның өте үлкен айырмашылығы болады. Мысалы, бір тілді үйренген адам оның логикасын түсінсе, келесі тіл үйренуге де оны қолдана алады. Тура сол секілді кез келген өмірдегі жұмыстар болсын, адам жекелей дамуы болсын, кез келген нәрсенің өзін логикамен байланыстырса, адам көптеген жеңістерге, жетістіктерге жете алады деп ойлаймын. Сұхбатыңызға рахмет, Нұрғазы. Ісіңіз табысты болсын. Сау саламатта болыңыздар. Құрметті көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде Замандас Лайф бағдарламасын тамашыладыңыздар. Бүгін біз қашықтан математиканы оқытудың жолдары туралы айттық. Келесі көріскенше сау болыңыздар.